Алдағы 42 айынан бастап бүкіл мектепте өлкетану сабағы өтеді. 5-7 сыныптарға арналған оқулық 4 пәнге Қазақстан тарихы, Қазақ әдебиеті, география және музыка пәндеріне қосымша ретінде оқытылады. Өлкетанудың өзге оқулықтардан ерекшелігі мұнда белгілі бір өлкенің тарихы, әдебиеті, географиясы, табиғаты және мәдениеті жан-жақты айтылады. Оқушылар өздері өмір сүріп жатқан аймақтарының рухани байлығы мен тарихын қалыптастырған адамдардың үлгілі істері туралы мол мәліметтер алады. Кітапты әр өңірдің өз мамандары дайындаған. Мәселен, Қызылорда облысының оқушылары сол аймақтың табиғаты, мәдени құндылықтары, өңірдің танымал тұлғалары туралы ақпарат алады. Басқа облыстарда да сондай. Республикалық комиссия бастапқы жобадан өңірлер бойынша көптеген кемшіліктер тапқан. Өңірлер өздері құрастырды да, сол авторлардың ішінде мысалы кей жерде болады, тарихшылар көпті, географ жоқ. Немесе бір қазақ әдебиеті әлсіреп қалады да, көбіне тарихқа кетіп қалады, немесе музыкаға кетіп қалады. Вот сондай оқулықтардың ішінде болды. Біз авторларға осын барын түсіндіргеннен кейін, соңғы нұсқаларды жалпы берілген материалдардың барлығы оқушыға ұғынықты және бір-бірімен сабақтасып жатыр деп ойлаймыз.